Мемлекет башшысының Жетісу облысына сапары аясында көтерілген мәселелер қалай шешімін таппақ? Дәл қазір біз өңір әкімі Бейбіт Исабаевты тікелей байланысқа қостық. Бейбіт Өксікбайұлы, кеш жарық. Енді бұл өзіңіз еңбек жолын бастаған ұлттық арна ғой. Талай тамаша хабарлар жүргіздіңіз. Жалпы телевидениені жатырқап қалған жоқсыз ба? Тікелей эфирге дайынсыз ба? Жатырған қалғаным жоқ. Эфирге дайынмын, сұрақтарыңызды қоя беріңіздер. Я, олай болса, сұрақтарға көшейік. Президент облыс тұрғындарымен кездескенде бірнеше сала бойынша нақты тапсырмалар берді. Атап айтқанда, қант қызылшасы алқабын ұлғайтып, Жетісуді қант орталығына айналдыру керек деді. Осы тұрғыда қандай жұмыстарды ең бірінші қолға алу керек деп ойлайсыз? Қант қызылшасы мәселесін екіге бөліп қарау керек. Біріншіден, Жетісу өңірінде Қазақстандағы 4 заводтың екеуі Жетісуда, Ақсу, Көксу қант заводы. Көксу қант заводы қазір 100% өзінің мощностында жұмыс істеп отыр. Яғни, бүгінгі таңға дейін 200-210 мың қызылшадан Көксу қант заводы 25 мың тонна таза қант шығармақ бейіл. Сонымен қоса 49 мың қант құрағы тростниковый сырец дейді. Екеуін қосқан кезде 73 мың тоннаны тек қана Көксу қант заводы шығарып отыр. Бұл 6 мың гектар жерден. Ал егер де Ақсу қант заводын жұмыс істеу үшін бізге өнім жоқ. Бұл бірі. Екіншіден, Ақсу қант заводына өнім жетпегендіктен президенттік тапсырмасына байланысты 2026 жылға дейін біз қант қызылшасының көлемін 15 мың гектарға дейін көбейтеміз. Бұл әрине қосымша тағы да бір 150 мың, 200 мың тонна сырье болады. Бұдан алынатын қанттың көлемі 20-25 мыңнан аспайды, ол Ақсу қант заводында 2-3 айлық қана жұмыс болады. Сондықтан президенттік тапсырмасына сәйкес жыл 12 ай жұмыс істеу үшін Ақсу қант заводына біз 12 миллиардқа жуық ақша бөліп, соңғы 3-4 жылдың ішінде бұны қант құрағыменен жұмыс істеуге бейімдеп жатырмыз. Бірақ өкінішке орай біздің әріптесіміз әлі күнге дейін түрлі себептерменен өзінің міндеттемесін орындамай отыр. Сондықтан біз қатты қазір талап қойып отырмыз. Бұған тексеріс жұмыстарын жүргізіп отырмыз. Жылдың аяғынан кейін соңғы келісіміз бойынша біздің әріптесіміз Ақсу қант заводының барлық толық жұмыстарын аяқтап, қоймасын аяқтап, келесі жылдың басынан, биыл жылдың аяғынан бастап 100 мың тоннаға дейін қант құрағынан қант шығару керек. Сонда 2026 жылға дейін екі заводтың қант қызылшасы мен қант құрағынан шығаратын өнімінің көлемі 180 мың тоннаға дейін болады. Бұл республикаға халқының тұтынысының 40-43% деңгейінде деп отырмыз. Біздің жоспарымыз осындай. Тамаша, рахмет жауабыңызға. Жетісу облысында дәл қазір Қытай мен өтетін екі дәліз бар. Ол Достық және Қорғас кеден бекеттері. Екі ел арасындағы жүк айналымын еселеу бағытында қандай жоспарларыңыз бар? Дұрыс айтасыз, мынау Қытай менен Қазақстанның ортасындағы негізгі сауда-саттық ол күретамыр жолы, темір жол да, тас жол да біздің Жетісу облысының территориясы арқылы өтеді. Ол Достық және Қорғас. Қазіргі уақытта пандемияға байланысты әрине біраз саябырсаған жағдайлар болды. Дегенімен енді мына пандемия аяқталғаннан кейін екі елдің арасындағы сауда-саттық жұмыстары, қатынастары 1-2-3 есе көбеюі күтілуде. Сондықтан да онымен бірге өзіңіз білесіз, бүгінгі қалыптасқан геосаяси жағдайға байланысты Ресейдің, Белоруссияның үлкен жүк тасымалдайтын автокөліктердің бәрі осы дәліз арқылы Қытай жағына шығуына. Керісінше, сол елдердің мемлекеттерінде қайтатын жүк тасымалдау машинелерінің бәрі Қазақстан арқылы өтеді. Осының бәрі біздің Қазақстанның шекарасында кептеліс туғызып жатыр. Сондықтан бұл мәселені шешудің екі жолы бар. Бірінші жолы президентіміз айтып кеткендей электрондық кезек мәселесін енгізу, екіншіден жаңадан салынып жатқан КПП дейді ғой, өткізу жолын, өткізу пунктін. Соны кеңейту керек, тезірек соны іске қосу керек. Үшіншіден кедендегі шекарашылардың жұмысының бәрін жүйелі түрде икемді қылу керек, жүйелі түрде ықшамды жасау керек. Бұған тек қана біздің облыс емес, үкіметпен бірге отырып, мемлекеттік кірістер комитетімен бірге отырып, бұл мәселені тез арада шешпесек, пандемия біткеннен кейін екі елдің арасындағы шекара маңында кептелістердің проблемасы жаздыңғы уақытта, көктемде анық шешілуі мүмкін. Сондықтан мен айтқан осы үш жолыменен осы мәселені шешуге болады.
Бейбут Мырза, көптен көп рахмет, уақыт тауып сұрақтарымызға жауап бергеніңіз үшін. Қымбатты көрермен, естеріңізге сала өтейін, бізбен тікелей байланысқа шыққан Жетісу облысының әкімі Бейбут Исабаев Мырза.